Оқу ағарту министрінің Сыр өңіріне жұмыс сапары облыс орталығында қорытындыланды. Ғани Бейсенбаев пен аймақ басшысы Нұрлыбек Нәлібаевтың кездесуінде білім саласын жақсартуға байланысты мәселелер талқыланып, саланы дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған өңірлік жол картасына қол қойылды. 7 жылдық бағдарлама аясында білім саласына қатысты өзекті мәселелер шешімін табуы тиіс. Соның алғашқы қадамы ауыл мектептеріне жаңа автобустар табысталды. Сыйымдылығы 20 және 40 балаға шақталған транспорттың техникалық сипаттамасы әлемдік стандартқа сай. Мемлекет басшысының мектептерді толық жарақтандыру тапсырмасына сәйкес өңірге әкелінген 30 автобустың бірі Арал ауданы Аманөткел ауылына жөнелтілді. Шалғайдағы елді мекен балалары мектепке жету үшін каналдың бойымен бірнеше шақырым жүретін. Енді міне мектеп еншігіне заманауи көлік берілді. УАЗ автокөлігі 8 орындық. Соныменен бару бізге енді өте қиындық туғызатын. Қатынайтын баламыз Ақшатау елді мекені, Хан елді мекендерінде Ақшатаудан 16 оқушы, Хан елді мекенінен 10 оқушы қатынап, біз екі рейс жасап осылай қиындық туғызатын еді. Енді мінекей ел игілігіне Нұрлыбек Машбекұлының жасап атқан осындай Қазақстан Республикасының балаларға жасап атқан осындай қызметтер нәтижесінде біз жаңа автокөлігіне ие болдық, алып отырмыз. 20 орындық бізде енді қатынау ары қарай жеңілдік туғызады. Осылай балаларымыздың сапалы білім алуына жағдай жасап атқан Қазақстан Республикасы білім саласы мамандарына мен алғысымызды айтқымыз келеді. Табысталған автобустың техникалық сипаттамасы заман талабына сай және қауіпсіздік шаралары толық қарастырылған. Ерекшелігі сол, техниканы тізгіндеген жүргізуші жылдамдықты асырып, жүйткіп жүре алмайды. Сағатына тек 60 шақырым жылдамдықпен жүруге арналған автобус бұл. Сондай-ақ есігі толық жабылмаса, көлік орнынан қозғалмайды және барлық пәрмен арнайы пульт арқылы алыстан басқарылады. Бұл білім саласын жақсартуға бағытталған игі жұмыстардың бастамасы ғана. Алдағы уақытта заманауи балабақша мен мектептердің құрылысына айрықша басымдық берілмек. Биылдан бастап алдағы 2 жылдың ішінде біздің өңірде 21 жаңа жайлы мектептің құрылысы салынады. 100 миллиард теңгенің үстінде қаражат бөлінуде. Бұл өте үлкен қаражат. Бұл өңірдегі білім сапасын жаңа деңгейге көтеруге үлкен мүмкіндік береді деп біз сенеміз. Одан бөлек білімді қолдау қоры арқылы 8 миллиард қаражат бөлінді. Қазір жеңімпазы анықталды, құрылысы басталды. Қасында интернаты бар, физика, математика мектебінің құрылысы қазіргі таңда салынуда. Бұл да біздің өңірдің білім саласын ары қарай, жоғары қарай көтеруге бір үлкен өзінің септігін тигізеді. Білімге жұмсалған қаржы болашаққа салынған инвестиция. Осы ретте оқу ағарту министрі еліміздегі білім жүйесінің сапасын арттыру мақсатында әр облыс бойынша жол картасы жүзеге асырылып жатқанын айтты. Бұл жол картасында негізгі білім саласындағы проблемалық мәселелерді шешуге барлық мүдделі мемлекеттік органдардың қызметін жұмылдыруға бағытталған. Жоспарланған іс-шаралар әрбір білім алушының сапалы білім алуына жағдай жасауға бағытталған. Яғни осы бағдарламаны іске асыру арқылы Қызылорда облысындағы тұрып жатқан әрбір оқушының сапалы білім, саналы тәрбие және оның қауіпсіздігін қамтамасыз етуге толыққанды бағытталғандығын баса атап өткім келеді. Мектептерге 447 робототехника, химия, биология, физика, математика пәндік кабинеттерімен сатып алу, мектептерге әдістемелік көмек көрсету мақсатында Назарбаев зияткерлік мектептері акционерлік қоғаммен бірлесіп жетекші мектептер жобасы іске асырылатын болады. Қызылорда қаласында ерекше мүмкіндіктері бар балалар үшін бір психологиялық, медициналық, педагогикалық консультация, 14 инклюзивті білім беру кабинеттері ашылады. Өңірлік жол картасы білім беру процесінің 8 бағыты бойынша жасақталған 107 іс-шараны қамтиды. Бұл құжат бойынша алдағы 7 жылда жергілікті, республикалық және инвесторлар қаржысы есебінен проблемалық мәселелер өз шешімін таппақ. Атап айтқанда, мектепке дейінгі білім беретін 12 ұйымға күрделі 160 нысанға ағымдағы жөндеу жүргізіледі. 80 балабақша компьютерлік техникамен, интерактивті панельдермен, 40 балабақша ойын алаңдарымен жарақталып, шағын сәулет нысандары жаңартылады. 3 ауысыммен білім беру орын тапшылығы мәселелері шешіліп, жайлы мектеп ұлттық жобасы шеңберінде 21 мектеп құрылысы жүргізілмек. Сонымен бірге білім беру инфрақұрылымын дамыту қоры есебінен жаңадан 10 мектеп салынады. Ерекше мүмкіндіктері бар балалар үшін де жағдай жасалмақ. Бұл ретте облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев пен оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев осындай ауқымды жол картасын нәтижелі іске асыруға уағдаласты. Әкімдер Жолтаев, Шыңғыс Нұрбай, Ғалымжан Қожақов, Төреғам Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.